Аты аңызға айналған Дон Кихот балеті Астанада сахналанады. Қойылымға Миланың Ла Скала театрынан 100-ден астам балет труппасы қатыспақ. Тұсаукесер қала күні қарсаңында 30 маусым мен 4 шілде аралығында өтеді. Атақты итальяндық балет бишілері Астана опера театрының симфониялық оркестрінің сүйемелдеуімен өнер көрсетпек. Театрдың бас балетмейстері Махар Вазиев аталған балеттік қойылым Үділ Нуревтің нұсқасы. Бұл нұсқа бұрынғыларынан әлдеқайда күрделі әрі қызықты. Сондықтан қазақстандық көрерменнің жаулап аламыз дейді. Айта кетерлігі, Астана опера театры техникалық қызметкерлері Ла Скаланың академиясында білімін жетілдіретін болады. Сонымен қатар Астана опера, Ла Скала және Сан-Карло театрларының басшылары әріптестік жөнінде меморандумға қол қойды. Астаналық театр итальяндық Ла Скаламен бірігіп, күзде Вердидің Аида операсын сахналайды. Бұл келісім бізге үлкен жетістік әкелеттеген үміттемін. Олай дейтінім, Астана опера жас театр болғандықтан тарихи маңызы бар Италия театрларынан үйренері көп. Сондықтын әртес қарым-қатынасымыз дамы түспек. Итальяндық әртістердің жас театр сахнасында өнер көрсетуі біз үшін үлкен құрмет. Маған қазақ елінің қонақжайлығы қатты ұнады. Мұндағы әртістерімізбен бірлескен шығармашылығымызды талқылаудамыз.